Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні бойынша дәріс тақырыбы 17-19 ғасырлардағы Қазақстан тарихының тарихнамасы. Тақырыптың негізгі сұрақтары. 17-ші ғасырдағы орыс тарихи ойынын Қазақстан тарихын зерттеудегі теориялық әдістемелік мәселелері. Келесі сұрақ. Қазақ даласын зерттеу бойынша алғашқы ресейлік экспедициялар. Үшінші сұрақ. Екінші академиялық экспедиция қызметінің қорытындылары. Келесі сұрақ. Қазақстан тарих ғылымының 19-шы ғасырдың екінші жартысымен 20-шы ғасырдың басында дамуы. Бесінші сұрақ. Қазақ ұлттық демократиялық зиялыларының көрнекті өкілдерінің тарихи көзқарастары. Осы тақырыптың бастауында Қазақстанның саяси және экономикалық жағдайын туралы қысқаша айтып кетейік. 19-шы ғасырдың соңындағы әкімшілік реформалар. 19-шы ғасырдың 60-шы жылдарындағы қабылданған әкімшілік сот басқару реформалары бірден іске аспады. Қазақстандағы байлықты игеру барысында капиталистік қатынастарының күрделінуі жаңаша реформа жасауға алып барды. Реформа бойынша ірі областық орталықтарда Верный, Урал, Петропавл, Семей полиция басқармасы құрылды. Әскери губернатор құзырында бекіту областықта енгізілді. Жетісу Орал областық әскери губернаторлары атаман болып есептелді. 1886 жылы 2 маусымда Түркістан өлкесін басқару және сот салық өзгерістерін енгізу туралы заңы ресейлік үлгідегі жаңа соттар құрды. 1891 жылы 25 наурызда Ақмола, Семей, Жетісу, Орал, Торғай облыстарын басқару туралы заңы бойынша Түркістан өлкесі құрылды, орталығы Ташкент болды. Жаңа облыстар пайда болды. Дала генератор губернаторы құрылып, орталығы Омбы қаласы болды. 4 облыстан тұратын. Қоныс аудару саясаты. 1861 жылдың 19 ақпанында ереже бойынша аграрлық мәселені жасағымен толық нәтижесі бере алмады. 19-шы ғасырдың 60-шы жылдардағы ортасынан ресейлік орталық аудандарынан шаруаларды Қазақ өлкесіне қоныс аудару басталды. Осы қоныс аудару саясаты 1883-89-91 жылдардағы дейін жүргізілді. Қоныс аудару саясаты тереңдеген сайын қазақ ауылдарының жағдайы мүмкіндік бола бастады, мүшкіл бола бастады. Осы кездерде 17-ші ғасырдағы орыс тарихи ойының Қазақстан тарихын зерттеудегі теориялық әдістемелік мәселелерінің көрнекті орын алған академик табиғат зерттеушісі Палас. 1768-1774 жылдары Қазақстанда экспедиция жасады. 1769 жылы өлкеге жасалған алғашқы ғылыми экспедицияның бірін басқарып, Ресей императорысының әр түрлі шет аймақтары бойынша саяхат еңбегін жазды. Құрметті студенттер, осы слайдта Палас зерттеушінің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Академик Палас Германия 1741 жылы дүниеге келіп, 1881 жылда соңында қайтыс болды. Ресей географы, Петербург ғылым академиясының академигі, Германияда, Нидерландта, Ұлыбританияда дәрістер оқыған. 1768-74 жылдардағы Петербург ғылыми академиясын экспедицияны басқарып, төмендегі Поволжьеге, Каспий ойпаттарына, орталық және оңтүстік Оралға, Алтайға, Байқалға саяхат жасады.
аталған аймақтардың географиясы, жануарлар мен өсімдіктер дүниесі жөнінде мәліметтер жинап, сол деректерді ғылыми тұрғыда қорытты. Палас ғылымға бәймелім Қазақстан жырын жануарларына құстың 41 сүт көріктілерін 26 түріне көптеген бауырмен жорғаушылар мен жандық түрлеріне сипаттама беріп, олардың тіршілігімен таралу аймағын зерттеді. Келесі ресей ғалым Рычков, академик зерттеуші, Орынбор өлкесінің Колумбы деген атпен даңқы шыққан. Рычковтың еңбектері Орынбор тарихы және Орынбор губерниясын топографиясы мен немесе сипаттамасы. 1769-702 жылдары баласы Николай Рычков өлкедегі мәліметтер жинастырып, капитан Рычковтың 1771 жылдардағы Қырғыз Қайсақ даласына саяхатын күнделік жазбалары деген еңбегін жазды. Ресей ғылым академиясының бірінші корреспондент мүшесі болған. Келесі ресейдің саяси қайраткері тарихшысы В.Н. Татищев. Түркі текті помещик отбасында дүниеге келген. Мәскеудегі артиллерия мектебін бітірген. Солтүстік соғысына қатысып, бірінші Петр Қазақстанның түрлі әскери дипломаттық тапсырмаларын орындады. 1720-22 жылдары, 1734-37 жылдарда Оралдағы қазына заттарын басқарды. Екатеринбург қаласының негізін қалады. Татищев 1738-41 жылдардағы Орынбор экспедициясын басқарып, қазақ билеушілермен, Әбілқайыр ханмен, Абылай ханмен тікелей байланыс орнатты. 1741-45 жылдардағы Астрахань губернаторы болды. Татищев орыс тарихын зерттеуші және географ ретінде танылды. Ол орыс және шетел деректері негізінде ерте заманнан бергі Ресей тарихы атты еңбек жазды. Бұл еңбек 19-шы ғасырдың бірінші жартысына дейінгі аралықта 5 рет жарық көрді. Татищевтің тарихи көзқарасы 1-ші Петр Қазақстанның реформашылдық қызметінің әсерімен қалыптасты. Мемлекеттік құрылысты монархия, аристократия, демократия сияқты үш түрге бөліп, билік жүргізетін самодемаржавиялық формасын жақтады. Келесі Ресей белгілі тарихшы этнограф Г.Ф. Мюллер. Мюллердің еңбегі Сібір патшалығының тарихы. Жоңғар тұтқыннан Абылайды босатуға қатысқан. Қазақстан туралы бағалы мәлімет қалдырған тарихшы. Сібір тарихының атасы атанды. Келесі ғалым Петр Семенов Теньшанский. Орыс географиялық қоғамның негізін салушы. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Алтайға, Жетісу мен Орта Азияға саяхат жасап, өлкені жан-жақты зерттеген. Ресей отанын толық географиялық сипаттамасы еңбегінің Қырғыз өлкесі, Түркістан өлкесі деген бөлімдерін Қазақ өлкесі мен Орта Азияға арнады. Келесі Ресей шығыс зерттеушісі академик В.В. Радлов Іле алқабын Жетісуды зерттеді. Халық ауыз әдебиетінің үлгерлерін жинақтады. Осы слайдта Радловтың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Келесі Ресей тарихшылар, зерттеушілер Красовский деген Сібір қырғыздарының облысы еңбегінде қазақ халқының шығу тегіне көңіл бөлді. Келесі зерттеуші Эл Мейер Орынбор ведомствосының Қырғыз даласы еңбегінде кіші жүз тарихын статистикалық жағынан сипаттады. Келесі Ресей зерттеушісі Добросмыслов
Торғай облысы тарихи очерк еңбегін жазды. Қазақ жерлерін Ресей құрамына қосылу дәуірін толық зерттеген. Келесі украин ақыны зерттеушісі Тарас Шевченко. 1847-57 жылдары қазақ өлкесінде айдауда болып, шығармаларын қазақ тақырыбына арнады. Олар деген қазақ шаңырағы, атқа мінген қазақ, байғұстар, суреттері және менің ойларым өлені. Тарас Шевченконың қазақ және украин халықтарының өмірін салыстыра жырлаған өлені менің ойларым деген. Құрметті студенттер, осы слайдта Тарас Шевченконың бейнесіне назар аударыңыз. Келесі тарих зерттеушісі орыс ғылымы 19-шы ғасырдың аяғында 15-16 ғасырлардағы қазақ хандығы және 18-ші ғасыр ортасындағы кіші жүз тарихи еңбегімен жазды Вильяминов Зернов деген ғалым. Қазақ тарихын зерттеуді ғылыми жолға қоюды 1845 жылы ашылған орыс географиялық қоғамның Орынбордағы, Омбыдағы, Семейдегі бөлімдері үлкен орын алды. Қазан, Петербург университетінің шығыстану бөлімдері Орта Азия мен Қазақстанды зерттеді. Құрметті студенттер, осы слайдта ғалым Вильяминов Зерновтың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 19-шы ғасырдың соңғы ширегі облыстық статистикалық комитеттер ұйымдастырылды. Өлкенің тарихы, этнографиясы, рухани материалдық туралы мәліметтер жинады. Мәліметтер облыстарға шолу жасау жинағында жазылған. 19-шы ғасырдың қазақ баспасөзінің қызметі басталды. 1870 жылы 28-ші наурызда Туркестан ұлайаты газеті шықты. Қазақ жерін өлкесін зерттеуші ретінде сурет және қолданбалы өнер көрсеткішінде прогресшіл бағыттағы орыс суретшілері қазақ халқының тұрмысы мен табиғатын бейнелеуде зор үлес қосты. Лепсі алқабын қоршаған таулар картинасы қазақ жерін сұлулығын көрсетеді. Өнері негізінен Қазақстан тақырыбына айналған. Осы суретші Верещагин деген орыс суретшісі мал айдау, көш, отанға бару шығармаларында қазақ елі аса сүйіспеншілікпен берілген. Осы слайдта мал айдау деген картинасы көрсетілген. Назар аударыңыз. 19-шы ғасырдың екінші жартысында қазақ өлкесінің қазақ халқының көрмелері 1868 жылы Париждегі дүниежүзілік көрмеде қазақ зергерлік бұйымдар мен ұлттық киімдері қойылды. 1872 жылы Мәскеу көрмесінде қазақ музыка аспаптары көрсетілді. 1896 жылы жергілікті шерберлер мен зергерлер дайындаған бұйымдар Петропавловдағы, Көкшетаудағы көрмелерде көрсетілді. Келесі сұрағымыз қазақ ұлттық демократиялық зиялыларының көрнекті өкілдерінің тарихи көзқарастары. Осы слайдта көрсетілген Махамбет Утемисов. Махамбет Утемисов ақын, күйші, композитор, отаршылдыққа қарсы Исатай Таймановпен бастаған көтерілісті ұйымдастырушылардың бірі. Осы көтерілістің жалында жыршысы. Арабша, орысша білген. Осы кездегі Шірнияз Жарылғасұлы қызметі халық ақыны, кіші жүз қазықтарының Исатай Махамбет бастаған ұлт азаттық көтерілісіне қатысушы, он және оның жылында жыршыларының бірі. Келесі Шөже Қаржаубайұлы айтыскер ақын. Шоқан Уәлиханов Шөженің суырып салма өнерін жоғары бағалады.
ірі эпик ақын. Қозы көрпеш баян служырының ен көркем нұсқасы оның айтумен тараған. Келесі Сүйінбай Аронұлы. Қызметі деген белгілі қазақ ақындарының бірі. Мұхтар Ауэзов Сүйінбайды 19-шы ғасырдағы жетісу ақындарының алтын деңгегі деген атаған. Келесі Тілеуке Күлекеұлы Шал ақын деген. Қызметі халық ақыны Абылай ханның замандасы, ірі оның ширек ғасырдай уақытта ең жақын қадірлес досы, сенімді батыры, беделді елшісі болып. Орта жүздің ішіндегі ең ел бастаған қолбасшы адамы. Тұңғыш өлеңі өлеңге тоқтамайды шал дегенін. Осылай аталған. Нысанбай Жаманқұлұлы Кенесары көтерілісіне қатысқан Наурызбай қаншайым дастанында соғыс жорықтарын жазған. Келесі Дулат Бабатайұлы. Қазақ халқының қиын халын көрген орыс отаршылдығын жана аура жырлаған жырлаған. Ақын жырлары 19-шы ғасырдың 30-40-шы жылдарындағы тарихи жағдайларға байланысты туған. Бейшара менің қазағым, Сарыарқа, Сарыарқа, Ақжайлау мен Сандықтас өлеңдерінің халықтың ауыр жағдайына күй көрінеді. Мұрат Мұңкеұлы. 19-шы ғасырдың 2-ші жартысында өмір сүрген айтыскер, ақын, жырау, термеші. Еңбектері үш қиян өлеңінде патша үкіметінің отарлау жағдайында қазақтардың күйінішті өмірін сүреттеген. Қас туған шалгез өлеңдері өткен заманның жырауларын дәстүрлі жаман талаптарына сәйкес одан әрі дамытуға жол салған эпикалық үлгілер. Қазақ халқының 18-19 ғасырларда музыкалық өмірін зерттеуде орыс ғалымдары мен саяхатшылардың сіңірген еңбектері маңызды. Рыбаков 100-ден астам қазақ әндерін жинады. Этнограф Ивановский қырғыздан халық ақыны Ноғайбай деген мақаласында қазақтың сазгер әншілері шығармашылығының әлеуметтік мазмұны өткен болатындығын жазды. Қазақстан тарих ғылымының 19-шы ғасырдың 2-ші жартысы мен 20-шы ғасыр басында дамуында Шоқан Уәлиханов 1835-65 жылдарда өмір сүрген. Қызметі деген белгілі географ, саяхатшы, ойшыл тарихшы, этнограф, суретші. Кадет корпусында орыс ғалым Потанинмен танысып дос болады. Шоқан Уәлиханов Александр Сергеевич Пушкинмен, Лермонтов және Батыс Европа жазуларының шығармаларымен таныс болды. Шоқан ғылымда бейінделіп, шығармашылық еңбек жолын бастады. 1855 жылы Шоқан Уәлиханов генерал Гасфорд сапарына қатысып, Жетісу, Тарбағатай, Орталық Қазақстан, Іле Алтауында болып, аңыз өлеңдерді жинады. 1866 жылы Ыстықкөлде топографиялық суретке түсіріп, Семенов Теньшанский мен Күлжаға барды. Шоқан Уәлиханов орыс географиялық қоғамның бірінші мүшесі болып белгілі. 1857 жылы Алатау қырғыздарына барып, қырғыз эпосы Манасты жазып алды. Шоқан Уәлиханов 22 жаста орыс географиялық қоғамына толық мүше болып қабылданды. 1858-59 жылдары өзін әлемге әйгілі еткен Қашқар саяхатына барды. Осы сапары туралы 1858-59 жылдардағы
6 шахар немесе Қытай провинциясын батысындағы 6 қала жағдай еңбегін жазып, 1865 жылы бұл еңбек ағылшын тіліне аударылды. 1859-61 жылдары Петербургте болып, орыс мәдениетін алдыңғы қатарлы өкілдермен араласты. Шоқан Уәлихановтың қалдырған еңбектері омбыдағы қазақтың сот реформасында мәселемен айналысты. Олар деген даладағы мұсылмандық туралы, көшпелі қырғыздары туралы, сот реформасы туралы еңбектер жазды. 1865 жылы сәуірде алты емел жотасы етегінде Көшен туғаны деген жерде Алматы облысы Кербұлақ ауданы Султан Тезектің ауылында Шоқан Уәлиханов қайтыс болды. Ыбырай Алтынсарин ағартушы педагог, қоғам қайраткері, ғалым этнограф жазушы. Ыбырай Алтынсариннің 1860-57 жылдары Орынбор шекаралық комиссия жанында қызмет жасаған, мектеп білім алып, алтын медальмен бітірді. Орынбор шекаралық комиссияның төрағасы Шығыстану ғылымының көрнекті өкілі Григорьевпен жақын танысып, кітапханасын пайдаланды. Ыбырай Алтынсариннің басты арманы қазақ жастарын білімге тарту. 1864 жылы Орынбор бекінісінде мектепте оқытушы болды. Орынбор географиялық қоғамының қызмет атқарып, оның мүшесі болды. Бірай педагог ғалымдар Ушинский, Тихомировтың, Бунаковтың, Фармаковскийдің және ұлы жазушы Толстой педагогикалық мұрасын пайдаланды. Орыс қазақ мектептерінде арнап оқу құралдарын жазды. Олар деген қырғыз хрестоматиясы, қырғыздарды орыс тіліне үйрету негізгі басшылық деген. Орыс алфавитінде құрастырылған оқу құралы араб графикасымен ығыстырды. Келесі ғалым ойшыл Абай Құнанбаев. Абай тәрбиесі үшін анасы Ұлжанның орны ерекше. Абай мендірісі 3 жыл семейдегі Приходская школада 3 ай оқыды. Семейде кездесіп кейінгі жылдары байланысы үзілмеген орыс зиялы қауым бүкілдері Абайға ықпал етті. Абайдың орыс демографиялық мәдениетін өкілдері Пушкинге, Лермонтовке, Салтыков-Щедринге, Толстой сияқты орыс зиялыларының еңбектерімен танысты. Қазақ пен орыс халқының өнегелі өкілдері достығын көрінісі Абай мен Михайлистің қарым-қатынасы. Абай Пушкиннің Евгений Онегиннің өзі аударған бөлімдеріне ән шығарды. Әкесінің әсерімен ұлдары Ақылбай, Көкетай, Мағауия орыс мәдениетіне көңіл қойып, поэзиялық туындылар жазды. Абай қоғамның экономикалық негіздерін өзгертудің көрді. Қазақтардың өркениетті дамуын егіншілікті, қол өнерді, сауданы өркендетумен тығыз байланыстырды. Жастарды ғылым мен білімді үйренуге шақырып, өзге халықтарды құрметтеуге солармен қарым-қатынас орнатуға үндеді. Құрметті студенттер, осы дәрістің тақырыптың бекіту сұрақтары назар аударыңыз. Бұл деген ұсынған әдебиеті. Құрметті студенттер, осымен дәріс аяқталды. Сау болыңыз.